мен осы уақытқа қандай ешқандай ареоны көрмегенмен?» деді сара мен басынан ақ осы жерде едім себебі сенің жүрегіңде пайда болдым деді арео менде сен бар болсаң демек енді мен дүниедағы барлық балаларға коронавирус хақында айтып бере аламан» деді сара енді мен қаһарман болуым мүмкін тоқтай тұр аре хaммa жерде коронавирус болса саяхат ету қауіпті емес пе тек менің менен болсаң қауіпті емес сара деп тыныштандырды оны арио біз бірге болғанымызда саған еш нәрсе зиянын тигізе алмайды сонда сара арионың желкесіне мініп алды да олар бірге қыздың жатақханасындағы айнадан түнгі аспанға қарай ұшып кетті олар жұлдызларға шекем көтеріліп ай менен сәлемдесті құяс шығып атырғанда олар шексіз сахрадағы үлкен пирамидалар алдында ойнап атырған балалардың жанына қонды балалар қуанғаннан қышқырсып жіберді һәм сара менен шерігі ариоға қол сілкіте баслады. қош келіпсіз менің ісмім салим деді балалардың бірі сен бұл жерде несіле батырсаң кешірерсең жақын бара алмаймыз арамызда кемінде бір метр қашықлық болу керек біз міне соның үшін бұл жерге келдік деп оған жауап берді сара мен Сараман, ал бұл арио балалар өз қоңсыларыңыз достарыңыз ата аналарыңыз ата әжелеріңізді коронавирустан сақлап қалу мүмкін екенлігінен хабарыңыз бар ма бұның үшін барлығымыз Қолларымызды сабынменен жууымыз керек деп оның гәпін күле шырай беріп түзетті салим біз бұны жақсы білеміз сара бұннан тысқары біз науқас болған дәуірде жөтелгенімізде шығанағымызды бүгіп аузымызды басып тұрамыз бір бірімізбенен ұшырасқанымызда қол берісіп көріспестен қол сілкітіп сәлем береміз біз ләжі барынша үйден шықпауға әрекет етеміз бірақ көп халық жасайтұғын қалада тұрамыз олардың барлығы да үйлерінде қалмай мейлі бәлкім бұл мәселеде сенің жәрдемің тиіп қалар деді арио олар коронавирусты менен көре алмайды бірақ мені ар қайын көре алады ғой менің үстіме мінің бірақ һәр қилы қанатларында отырың олардың арасындағы қашықлық бір метрден кем емес арио тез аспанға көтерілді ал салим менен сара һәр қилы қанатта отырып кетті арио қала бойлап паруаз етіп ыңылдай баслады һәм қосық айтып кетті ал салим көшедегі балаларға қарап жоғарыдан бақырды үйлеріңізге барың Әм жақынларыңызға үйде қалу қауіпсізірек екендігін айтың бұндай жағдайда бір біреуге ғамқорлық етудің ең жақсы ұсылы үйде қалу атыраптағы адамлар көргенлерінен таң қалысты олар қолдарын сілкіп өз үйлеріне кіріп кетуге разы болды арио биік аспанға көтерілді салим зауқланып бақырып жіберді бұлттар арасында пәруаз етіп атырған хауа кемесінің жолаушылары иллюминатор арқалы оларға көз тігіп қалды жақын арада адамларға еш болмасы қазірше саяхат етуді тоқтатып тұруға тура келеді деді салим бәршеміз жасап атырған жерлерімізде өз жақынларымыз жақсы көрген инсандарымызбенен қалуымыз керек дүнияда көп өзгерістер жүз берді деді сара Гейде бұл мені қорқынышқа салады өзгерістер мұдамы адамларды шорыштады һәм албыратып қояды сара деп жауап берді ари мен қорққанымда әстес дем аламан һәм ішімнен жалын шығаруды басылайман соң арио ішінен үлкен жалынлы шар үплеп шығарды сіздерді қорқу басқанда өзіңізді қалайтын тыныштандырасызлар деп сұрады Арио мен кімдер жанымда болғанында өзімді қауіпсіз сезінуім хақында ойлаймын деп жауап берді сара мен де мен кімменен бірге өзімді қауіпсіздікте сезуім мәселен кемпір апам атам хақында ойлаймын деді Салим. оларды жүда сағындым бірақ кемпір апам менен атамды құшақлай алмаймын себебі оларға коронавирус жұқтырып алуым мүмкін әдетте олардікіне әр әпте демалыс күндері барамыз бірақ қазіргі жағдайда емес себебі оларды қастерлеуіміз керек оларға қоңырау ете аласың ба деді қызығып сара әлбетте деді сәлем. олар маған хар күні қоңырау етеді мен оларға hәр күні үйде не болып жатырғанын айтып беремін сонан соң менің де олардың да кейпияты біраз көтеріледі қазір көрсіп болмайтұғын инсанларды сағыну табиғи деп пікір білдірді ары бұл олардың біз үшін қаншалықты қадірлі екендігінен дерек береді егер басқа қаһармандармен де таныссаңыз жеңіл тартасыз ба ауа әлбетте деп қуанып жауап берді сара мен салим жүде да жақсы менің достым саша да супер қабілетке ие деп айтты Арио. онда алға